Ешқашан ешкімнің постына лайк, үпіл баспаңыздар, ешқашан репост жасамаңыздар, пікір қалдырмаңыздар. Не үшін екенін айтайын ба? Олар кім болсын, таныстарыңыз болсын, өздеріңіз жақындарыңыз болсын, ондай нәрселер істемеңіздер. Не үшін екенін айтайын ба? Өйткені олай істесеңіздер, ол адам танымалы болып кетуі мүмкін. Танымалы болып кетсе, оны интервьюларға шақырады, реклама түсіреді, ақшасы көп болады, байып кетеді. Ал сіз экранның жағынан қарап отырасыз да, анандай көре алмаушылық болады. Сол үшін де ондай нәрсе істемеңіздер, түсінікті ма? Таратпаңыздар, үпіл баспаңыздар. Өйткені ол байып кетсе, білесіздер ғой, қарамай кетеді сіздерге, араласпай кетеді. Бір дастарханда отыруыңыз ол сіздерге не болып кетеді, анандай мечта болып кетеді. Сол үшін де ондай нәрсе істемеңіздер, ол көре алмаушылыққа әкеледі.